сәлем оқушылар бүгін бізде екінші тараудың екінші есебі тау етегінде қысым 670 мм жетпіс сәтен, ал ауа температурасы плюс 8 градус тау шыңында температура минус 13 градус тау шыңындағы қысымды тап дейді енді мынандай бір тау сызайық мысалға мынау тау осы таудың етегінде қысым берілген 670 мм. және де тау етегіндегі температура берілген ол плюс 8 градусқа тең ал тау температура минус 13 градус ал қысым белгісіз осыны табуымыз керек бұны табу үшін таудың бейіктігі керек ал таудың бейіктігін анықтауға бізге тау температура мен тау етегіндегі температуралар берілген осы арқылы таудың бейіктігін анықтауға болады байқасаңыздар температура міне таудың етегінде плюс 8-ден тау шыңына дейін минус 13-ке дейін төмендеген жалпы алғанда сонда температурамыз біздің 21 градусқа төмен деген, яғни плюс 8-ден 0-ге дейін, 0 градусқа дейін 8 градусқа, 0-ден минус 13-ке дейін, тағы да 13 градусқа төмен деген. Сонда мұны 8-ге 13-ті қосамыз, 21 градусқа төмен деген жалпы алғанда. Енді температура 21 градусқа төмендеу үшін неше метр жоғары көтерілу керек. Кітаптағы материалы бойынша барлықтарыңыз білестері, әрбір 100 метр жоғары көтерілген сайын, температура 0,6 градусқа төмен дейді. Ал әр 1000 метр сайын температура 6 градусқа төмен дейді. 1000 метр көтерілет 6 градус төмен дейді, 2000 метр көтерілет 12 градус, 3000 метр көтерілет 18 градус, және тағы 3 градус төменде үшін, 1000 метрдің жартысы 500 метрге көтерілу керек, яғни жауып алғанда 21 градусқа төменде үшін, 3500 метр жоғары көтерілу керек, демек таудың бейіктігі 3500 метрге тең таудың биіктігін анықтап алдық енді осы таудың биіктігі бойынша атмосфералық қысымды анықтайық егер таудың етегінде атмосфералық қысым 670 мм mm болса бұл қысым 3500 метр жоғары көтерілген кезде 350 жүз елу азаяды неге себебі әр 10 метр жоғары көтерілген сайын атмосфералық қысым 1 миллиметрге төмендеп отырады 3500 метр жоғары көтерілгенде қысым 350 жүз миллиметрге төмендейді сонда бізде міне 670 мм ден миллиметрден азайтатын болсақ 350 миллиметрді қанша болады сонда тең болады 320 миллиметр яғни таудың шыңындағы атмосфералық қысым 320 миллиметрге тең дұрыс жауабы бізде ды болады